Барлықтарыңызға сәлем. Сіздің бар жоғы 5-ақ минут уақытыңызды алатын лаваштан өте тойымды таңғы ас дайындаймыз. Бізге қажетті ингредиенттер: қияр, қызанақ және үкіштен өткізілген ірімшік, орамжапырақ қажет болады. Орамжапырақ болмаса да бола береді. Үйіңізде не бар, соны қоссаңыз болады. Көріп тұрғандарыңыздай, менде лаваш ортасы бөлініп қалған. Мен сонда да жартысын алып, одан таңғы ас дайындаймыз. Бізге дәл осындай қаймақ, 2 шай қасық қаймақ қажет болады. Қаймақты лавашқа жағамыз. Енді майонездің орнына жағамыз. Дұрыс тамақтануда жүрген қыздар үшін қаймақ дұрыс болады. Мен лаваштың жарты бөлігін екеуін қосып, дәл осындай тонердің пішініне ұқсатып, дәл осылай орап алдым. Табамызға зығырдың майымен 2 жағын аударып пісіріп аламыз, қыздырып аламыз. Менде таба кіші болған соң 2-ге бөліп осылай қыздырып алдым. Табаңыздың пішіні кішкентай болса, осылай жасасаңыз болады. Және ірімшігіміз еріп, әдемі қыздырылып піседі. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.